Ағайындар, бүгін сенбі, қыркүйектің 24-сі. Ары қаралардың бағасын түсіретін боламыз. Каналға тіркелмей көріп отырғандарыңыз, тіркеліп қойыңыздар, каналды қолдап кетіңіздер. Сенбі сайын жақсы видеолар болады. Каналға жазылып қойыңыздар. Міне, сары сиыр семіз, айбат. 350-ге дейтін. Семіз екен. Жас сиыр. Сотыңды айтсайшы, Берік. Номерін. Номеріңді айтсайшы. Сенің? 8775. 8775. 479. 479. 86. 86. 70. 70. Осы номерге хабарласасыздар. Еркек бұзау жақсы екен. Семіз, 220-ға өтті, сатылып кетті. 180-нен дейді бұзаулар. Мына сиырға 300 сұрап тұр. Саудасы бар, келісеміз дейді. Ертең 280-ге берейін деп тұр ғой кісі. Саудасы бар. Жас бұлардың, 4 жастан, анау 9 жастан. Ол қанша? Екеуі де 300-де? Мына екеуі. Сауынып тұр ана, сауынып. Сауып тұрған сиырлар дейді. Қазір бұл 5 литр. Бір Үлкенірек сиыр. Өз басы бұзау. Қара сиыр. Қанша деп тұрсыз, абай? Енді окончательно 280-ге беремін. 270-ке беремін, одан артық. Олар жер 270 дейді, ағайындар. Бес туған, Бес міне, туған сиыр. қашып кеткен. Екі жағынан да сау. Өте жуас екен. Өте жуас сиыр. Мына еркек үш бас бір кісінікі екен. 180-нен деп бағалап тұр. Үшеуі бір келкі екен. Подсос бұзаулар. Иә. Жазып қой, жазып қой мені. Үшеуі бір кісінікі екен. Иә. 180 деп тұрсыз ғой, круглый, иә? Иә. Телефоныңыз қанша? 8702. 8702. 657. 657. 51 30. 51 30. Осы номерге хабарласыңыздар. Малақтан. Малақтікі дейді. Хабарласып саудаласасыздар. Иә, бері шығар. Жоқ, былай көрініп тұр ма? Онша кісіге. Бір келген шу, спасибо. Народың қара. Мына екеуі бір келген. 200 қай жақтікі? Жанайдікі. 200-ге бағалап тұр екен. Жанай жақтікі дейді. Жақсы, тамаша семіз екен. Семіз сиыр тұр екен мына жерде, міне. Ағамыз 400 сұрап тұр. Саудасы бар, бағаны бере беріңдер, түсеміз ғой дейді. Кесе екен, семіз, жақсы, әйбат. Тоқал сиыр семіз, 270 дейді. Бұзауы 180 дейді. Мынау үш деген еркек. Үш қара. 180. Мынау 150 деп тұр бұзау, шеткі бұзау. Міне, бұзаумен. Мынау еще ерте туады екен. 370 деп тұр. Бұзаумен бірақ. Мынау мынаның бұзауы 350, жас екен. Жақсы семіз екен көктер. 200 қанша дедіңіз? 280 сұрап. 280 сұрап тұрмын дейді, саудасы бар дейді. Мына қызыл екеуінің бағасы бір. Екеуінің почти күйі де бір екен. Мынау ту сиыр. Тоже семіз екен. Таудан келген? Жайлаудан. Табиғи таудан келген дейді, семіз екен. Қанша дедіңіз? 350 дейді. Иә. Еркек бұзау екен, 170-ке болады дейді. Түсіріп жатырмын да бұл. Мынау арғы тұрған қасқа 150-ден дейді. Ганжиндікі қаншада? Ганжиндікі қаншада? 120-да. Арғы ма? Қызыл? Арзан. Солай айтты ма? Арғы қызыл. 120 сұрап отыр. Төмен баға екен. Қайсысы? Қайсысы? А, мына черный мен белый. Арғы қызыл мен мына қара дейді. Қара сиыр 350 бағасы. Саудасы бар дейді. Ар жақта қызыл да үлкен дәу екен. Семіз. Онда сол шамалас бағасы. 350-ден дейді. Ақ тоқал 180 сұрап тұр. Сиыр қанша бай? Сиыр сіздікі ма? Қызыл қасқа сиыр. 200 сұрап тұр екен. Еркектер 250-ден сұрап тұр. Екеуі бір кісінікі екен. Олардың бағасы мөлшерімен осындай. Каналға тіркелмей көріп отырғандарыңыз тіркеліп қолдап кетіңіздер.